Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен! Өтініш, «Біліп жүремінге» жазыласыз ба? Видеоға лайк бассаңыз, мен қатты қуанамын әрі қатты риза болып қаламын. Лайк басты деген үміттемін, подписаться деген кнопканы басты деген үміттемін. Фейсбукте дос іздеп керек емес, Фейсбук біледі сіз кімді танитынын, кімді танымайтынын деген сияқты. Иә, вы можете, міне, мына жерде сіз кіресіздер, міне, мына жерде сізге Фейсбук дәл айтып тұрады. Немесе сіз өз достарыңыздың арасында, «Все друзья» кіремін, мысалы, өз достарыңыздың арасында сіз мына «Друзья» дегенге кіресіз, ол, міне, «Все друзья», оның достарын көре аласыздар. Бір жақсысы, Фейсбук біліп тұрады сізге кім таныс, кім таныс емес екен. Бағана айттым ғой, сим карта арқылы деген сияқты. Иә, мына жерде сіз бір адамды таныс, бәрібір де сол бір адамды емес, бірнеше адамды танып қаларсыз. Иә, осылай. Яғни мен не айтқым келіп тұр? Фейсбукте кез келген адамды, шетелдегі адамдарды табуға болады. Мына осы жерге, поискке жазасыз, қатесіз сонда. Иә, бірінші көрдіңіздер, бірінші осылай, екінші кез келген достарыңызға кіресіздер, сол достарыңыздың досын іздейсіздер. Немесе үшінші, ең ыңғайсыз түрі осы негізінен, міне, осы жерге кіріп арнайы адамды табуға болады. Осы видеоның астында Facebook туралы видеолар бар, қарап шығыңыздар.